Әлем әдебиетінде Орта Азиядан аты мәшһүр жазушы кім десе, ойланбастан Шыңғыс Айтматов деп жауап берер едік. Мұхтар Әуезовтің ақ батасы мен әдебиет кеңістігіне жол тартып, адамзаттың Айтматов атанды. Әдебиет әлемі бағдарламасының бүгінгі санын Шыңғыс Айтматовтың Теңіз жағалай жүгірген Тарғыл төбет атты повесін арнамақпыз. Армысыздар ағайын, сіздермен бірге мен Нұрбек Түсіпхан әдебиет әлеміне бірге сапар шегейік. Құрметті көрермен, әдебиет әлемі бағдарламасының бүгінгі қонақтары жазушы, ғалым Нұрдәулет Ақыш және Сарын тобының мүшесі Айтбек Салық. Сондай-ақ ортамызды әдеттегідей Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттерінен құралған Көкжиек әдеби шығармашылық клубының мүшелері де отыр. Бағдарламамызға қош келдіңіздер. Айтбек, сіз Шыңғыс Айтматовтың бүгін біз талқылағалы отырған жаңағы теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбет шығармасын оқыдыңыз ғой? Иә, оқыған болатын. Сізге қандай әсер қалдырды? Енді өте бір тәрбиелік мәні бар, әсер қалдырды. Себебі уақытта жас балам жалғыз қалған, яғни жалпы сондай бір аңшылыққа шыққан кездегі өте бір қиын оқиғадан шыққаннан кейін бір өте әсерлі ой қалдырды. Айтбек Салық өнер әлеміне енді қадам басып келе жатқан дарынды жас. Әнші жігіт әдемі әндерімен жастар арасында танылып жүрген Сарын тобының мүшесі. Бүгінде бұл топтың репертуары Қазақ елі, Туған жер, Бойжеткен, Бірге болайық сынды әндермен толыққан. Айтбек бос уақытын классикалық көркем шығармаларды оқуға арнайды. Ал Айтбек, енді шығарманың мазмұнын қысқаша баяндап бере аласың ба? Я баяндап берейін. Ол бір Нихва деген тайпасының өкілдерінің аңшылыққа шығу жайында. Сөйтіп аңшылыққа шығады, сөйтіп аңшылыққа шығып барған кезде бір үлкен дауыл көтеріледі, тұман басады. Сөйтіп жаңағы аңшылыққа шыққан адамдардың бәрі сол тұманға қалады. Сөйтіп ол қасындағы керескен баланың қасындағысы әкесі де, жаңа немере ағасы да, орган атты шалда үшеуі де қайтыс болады. Сөйтіп ол өзі жалғыз қалады. Сөйтіп кейіннен ауылына қарай жетеді, өзі жалғыз қалады. Тұманнан адасып әйтеуір бір уақытта оянса, жаңағы теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбетті көреді ғой. Сол тарғыл төбетті көріп барып жаңағы көңілі орнына түседі. Бар екенсің ғой, бар екенсің ғой дейді. Бар, енді қысқаша мазмұны қарап отырса, Нұрдәулет аға осындай ғана, иә? Бір барып аңаулап келгендегі оқиға, тұманнан адасқандағы. Осы қаншалықты нанымды, сенімді шыққан аға? Өте дұрыс. Бұл жаңа Айтбек бауырым айтты, тәрбиелік мәні бар деді, дұрыс. Және бұған қосу керек, бұл шығарманы біз неге талдап отырмыз? Жалпы Шыңғыс Айтматовтың кез келген дүниесі көркемдік эстетикалық тұрғыдан жоғары болып келеді. Нұрдәулет Ақыш, белгілі жазушы, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, Республикалық жігер фестивалінің Жамбыл атындағы халықаралық сыйлықтың лауреаты. Қияда атты алғашқы әңгімелер жинағы 1972 жылы басылып шықты. 1980 жылы Жалын баспасынан Жұмбақ іздер кітабы шығарылды. Кейінгі жылдары жазылған Үндемейтін ұл, Қияннан келген көгершін, Сынық домбыраның сазы, Таң алдындағы дабыл, Жатақхана қыздары және тағы да өзге кітаптары жарық көрген. Осы Шыңғыс Айтматовтың бұл шағын романы деп айтуға болады. Бұнда көптеген мәселелердің басы біріккен. Жаңағы тәрбиеліктің үстінде бұл негізіне философиялық шығарма. Оқиғалы шығарма, сюжетті шығарма. Шетелдік әдебиеттің тілімен айтқанда триллерлік нелері бар, қасиеттері бар, сондай белгілер бар шығарма. Бұл қаншалықты нанымды болған деген сөз өте орынды. Бұл арадағы жаңағы адамның психологиялық көңіл күйі, психологиялық тартыстардан құралады ғой. Нивх деген тайпа емес, енді халық. Нивх тайпасының төрт адамы теңізге шығып кетіп аң аулау үшін Нерпа деген балықты аулап қайту керек болады. Сол кезде табиғаттың қиыншылығынан, бір ауыз сөзбен айтқанда, бұлар барлығы да өлетін деңгейге жетеді. Не істеу керек? Орган деген шал асарын асап жасаған, іштей ой түйеді де, мына жастарды аман алып қалу үшін мен өзімді құрбан ету керек деп суға секіріп кетеді. Бала ұйықтап жатқанда, есінен бірі кіріп, бірі шығып жатқанда кирийский бала.
şal kayıkta jöğü öt deydi. Odan geyin, ana Emrayın, Kirist'in akesi, ol inisimen, Mılgunmen ұрысып отырғанда, Mılgun da özün özü kurbandıkka şaladı. Yeah. Bala esinen tanıp netken kese, kayıktın üstünde jalız ekenin görüp deydi özün. Mine osının bärinden aynalıp kelgende, mına adamın adam üçün ұрпақты сақтап қалу, ұрпақты жалғастыру мәселесі тұр. Bunu jalpı ұлттын халықтың ұлысты жаңа тайпаны дейміз. Шыңғыс айтматып бекер таңдап отырған жоқ. Біз қандай ұлы адам болмасын, қандай шығарма болмасын, бәріне біз күдікпен қарауымыз керек. Өмірге қаншалықты оны күдіктендірмей жеткізетін жазушының шеберлігі. Надайда бір ой айтсам қалай қарайсыз? Мысалы, орган қарттың Пәленбай жыл сол балық аулауға жаңағы шөмжекке ол Пәленбай рет барып қайтқан кезінде, өзі жас кезінде оны талай рет барып жаңағы аулайтын аулап қайтқан, талай рет шарлап қайтқан жерлері. Ол теңіздің де табиғатын өте жақсы біледі. Неге сол бір қарт сол алдағы болатын бір күн райының өзгерістерін аңғара алмады? Біріншіден теңіздің мәселесі мен өзім жақсы білмеймін. Теңізде бұлай болып көрмегендіктен ондай жағдайда. Екіншіден ана Шемшек тау дейді. Бірінші Шемшекке барғанда нерпа балығын атып алады да, үлкен ауыр балықты. Қайыққа салып, ары қарай жылжи бастаған кезде, сол соның алдында ғана бала көкжиекке қарады дейді. Көкжиекте әне кіші емшек деп айтты дейді. Бәрі қалады, жоқ, ол сол қапталда ғой дейді, мүмкін айтады. Ана оң жақтан шығып тұр. Ол дауылдың белгісі екен, ашық теңізде келе жатқан. Осыны орган қарт білу керек еді. Ол кіші емшекте қалу керек еді, ана шықпай. Ана жерде сая бар дейді, ортан шемшек деген аралда сая бар, соған бар паналаймыз дейді. Осы жерін мен өзім күдікпен қараймын, жаңа айттым ғой, күдікпен қарау керек деп. Анау көк жиектен бір қарайған тас сияқты нәрсені көрді. Ол дауыл, ол теңізде қанша жүрген тәжірибелі адамдар білу керек оның ғана дауыл болып келе жатқанын. Біріншіден, екіншіден кеш батып бара жатыр. Қазір күн түсет дейді, күн анық көрінді дейді. Кеш батып бара жатқанда шықпау керек. Осы жағынан жаңағы орган қарт егер мүмкіндігінше нағыз реалист жазушылар мүмкіндігінше ондайға жібермес еді. Бірақ Шыңғыс Айтматов реалист болғанымен бұл жерде жаңағы модернизмнің салқыны болғандықтан белгілі бір дәрежеде өзінің қаһармандарын қиын жағдайға әдейі ұшыратқан сияқты әсер етеді. Енді әңгімемізге қонағымызды араластырып отырайық. Жалпы шығарма не туралы деп ойлайсың? Өзіңнің ойың, шығарманың басты айтқысы келген ойы? Енді менің жалпы өз ойым ұрпақ қалдыру деп ойлаймын. Өйткені себебі ар жақта олар аңшылыққа шыққан кезде, яғни орган шалдың қайтыс болуы да, мысалы жаңағы оларда су болатын тұғын ғой, суды олар бөліп ішпей кішкентай кесікке қалдырған болатын сол суда. Сол яғни сол аман қалсын, ұрпақты сол жалғастырсын деген жалпы сондай ой. Ұрпақ жалғастығын негізгі басты мақсат, иә? Иә. Бұл да енді жалпы бүкіл әдебиетшілеріміздің де, жалпы сыншыларымыздың да айтып жүрген осы ғой енді. Шығарманың басты мақсаты бұл ұрпақ сабақтастығы, иә? Шығармада былай әлемдік әдебиетте қарап отырса, кейбір шығармаларға ұқсастықтар да бар. Тіпті қазақ әдебиетінде кейбір шығармалармен үндес сюжеттік жағынан сәйкес келіп қалатын тұстары да бар дейді әдебиетшілер, сыншылар. Енді ол жағында ұқсастықтар бар. Орган қарттың басына жаңа әйел балық, соның жаңағы болған оқиғалар түрлі, оны елестетіп жатудың керегі жоқ. Бірақ біршама жақсы тың ойлар барын айтуымыз керек. Мысалы, мынандай сөйлем бар. Сен құрлықта жүргенде құрлық туралы ойламайсың дейді. Теңізде жүргенде теңіз туралы ой басыңнан кетпейді дейді. Міне осы жерінде отырып тұр Шыңғыс Айтматов. Бұл бір соны пікір сол кездің өзінде. Бірақ айтуымыз керек, мына шығарманы мүмкіндігінше қысқартып жазатын жаз келді ме екен бүгісі? Көбіне кейіпкерлер арқылы беретін, кейіпкерлердің диалогтары арқылы беретін ойларды, тұжырымдарды баяндау арқылы береді өзінің атынан. Ал жалпы баяндау, егер ол өте көркем болмаса әдебиетте, ол шығарманың естетке алу деңгейін көтере алмайды. Екі. Мәнін бұзып алады. Жалпы осы Нұрдәулет аға Шыңғыс Айтматовты кейбір әдебиетшілер шығармаларына қарап отырады да жасандылық бар деп айтады. Өзіңіздің осы пікіріңіз бойынша ол жазушының осындай жоғары деңгейге, классикалық деңгейге көтерілуіндегі құпиясы қандай?
Қандай кілттері бар деуге болады? Мен өз басым Шыңғыс Айтматовтың шығармашылық кезеңін екіге бөліп қараймын. Шыңғыс Айтматов, ойшыл гуманист, данагой, қазақ-қырғызға ортақ халық жазушысы. Қаламгердің бүкіл шығармашылығы мен өмірі бастан аяқ қазақ халқымен тығыз байланысты болды. Сонау Жәмиледен бастап, әлемге танымал Қош бол Гүлсары, Ақ кеме, ғасырдан да ұзақ күн, Жанпида сияқты барлық шығармаларындағы көркем образдарының рухы мен мінезі қырғыздан гөрі қазаққа жақын еді. Шыңғыс десе, адамзаттың Айтматовы дейтін сөз тіркесі көлденең дейді. Бұл заңғар суреткерге қазақ бауырларының берген теңеу еді. Біріншіден алғашқанау Жәмила, кейінгі мына классикалық үрдіспен көтеріле бастаған шығармалар бір бөлек. Егер салыстырып қарасаңыз, ана Жәмиласы мен Плахан әкеп қатар қойып қарасаңыз, екеуін екі автор жазғандай күй кешесіз. Өйткені мұндағы қолданылатын көркемдік әдістер екі түрлі мүлде. Біріншісінде біз бірінші кезеңінде, жас кезеңінде Шыңғыс Айтматовтың ағыз реалист ретінде көреміз. Ол реалист ретінде сол кездегі ең үлкен сыйлық Лениндік сыйлықты алды. Ал кейінгі кезеңдегі шығармаларында осы мына ағымдардың әсері соның шалығы қатты ықпал жасаған шығармашылығына. Бұның өзі жазушының көп оқығанының нәтижесі болуда ықтимал. Өте жақсы. Нұрдәулет аға, енді өздеріңіз байқап отырғандай біздің ортамызда студенттер де отыр. Жаңа айтып өттік, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің көкжиек әдеби шығармашылық клубының мүшелері. Бұл студенттерде қандай пікірі бар екен? Біздің қонақтарымыздың айтқан жаңағы ойларына алып қосарларыңыз бар ма? Жалпы осы Шыңғыс Айтматовтың теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбеті теңізге шыққан төрт аңшының тағдырын баяндағанмен жалпы адамзатқа ортақ осы бір философиялық ойды қозғайтын туынды. Жаңағы бұл жерде ұрпақ жалғастығы жатыр ғой. Негізгі Эмрай өзінің ақтық демі таусылып өліп бара жатқанда ол өзінің өлетінін емес, жаңа өзінің артында ұрпағы қалғанының өзінің ғұмыры осыдан кейін де жалғасатынын ойлап өледі. Сондай ақ жаңа айтып жатсыздар ғой ұқсастық деп. Бұл жерде мен Шыңғыс Айтматовтың Ақ кеме деген повесі бар білеміз иә. Осы екі туындыны қатар оқып отсақ, арасында көптеген ұқсастықтарды аңғардым. Орган қарттың түсіне үнемі әйел балық кіріп отса, адамзаттың жаңа өздерінің тайпаларын жаратылсын, олар әйел балықпен байланыстырса, ал жаңа Ақ кемеде бұғы әйелден пайда болды деп жатады. Яғни бұл жерде адамзаттың пайда болуын табиғат заңдылықтарымен өлшеп жаңа бастауын судан алып отырады екен. Ұқсастықтар болсында деп ойлаймын. Ал енді біздің осы айтып отырғанымыз шынымен кемшілік пе жаңағы? Осы кемшілік ау деп жаңа бір кем кеткен тұсы осы деп қайта-қайта жаңағы орган қарттың табиғаттың апатын алдын ала болжамағанын айыптап отырған сияқтымыз. Адам өмірде бәрі қателеседі. Ол реализм емес деп айта алмаймыз. Жаңағы адамның жаңағы кеш қарайып бара жатқан кезде теңізге шығуы. Ол теңізшілердің сондай тәуекелі бар шығар. Мысалы біз теңізшілердің өмірін білмейміз ғой. Және де бұл бір кімнің Айтматовтың қателігі деп айтамыз. Бұл жерде жасандылық, сосын бұл жердегі жасандылық деген жаңағы орган қарттың сол біліп тұрып соны жаңағы немқұрайлық көрсетуі де емес. Ол адам оның бәріне керісінше, оның бәрі адамға тән нәрселер. Адам бір нәрсені біліп тұрып әті істемейді кейбір кездерде. Және де орган қарт деген осыншама жасында бірінші рет шығып баратқан жоқ ол. Шыңғыс Айтматов бұл шығармасын Нихв тайпасының өжет ұлы Владимир Сингиге арнаған болатын. Бұл мифологиялық сипатта жазылған, бірақ реалистік тұрғымен суреттеген шығарма деп те айтсақ болады. Жалпы көлемі шағын болғанымен көркемдік жағынан өте ауқымды шығарма. Және беретін тағылым тәлімі де өте зор, ұрпақты рухы мықты етіп тәрбиелеуде. Рахмет. Негізінен менің ойымша жаңағы теңізшілер, аңшылар қателесті деген тұста, негізінен бұл қателікті теңізшіден емес, табиғатқа көп көңіл бөлу керек сияқты. Яғни бұл жерде мен ойлаймын, автор теңізшінің қателігіне емес, табиғаттың ашуын, табиғаттың мінезін көрсеткісі келген сияқты. Яғни соншалықты дауыл, одан кейін бұл жағдайдың барлығы теңіздің үстінде отырады ғой. Теңіздің үстінде болып жатады. Сондықтан теңіз оқып отырған адамға өте ауыр әсер береді да. Сондықтан бұл жерде қателіктен гөрі табиғатқа көп көңіл бөлген дұрыс.
дұрыс деп ойлаймын. Негізінен осы теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбет шығармасы өте жаңа ағамыз айтып отырғандай психологияға қатты әсер ететін шығарма. Яғни жаңа айтып отырғандай бір жағынан ұрпақ жалғастығы болса, екінші жағынан адамға өте үлкен рух бере алады. Біріншіден оның алғашқы әсерлілігі теңіздің үстінде қиналып жатырса да олар өздерін емес бауырларын, өздерін балаларын ойлап қиналғандығы адамға үлкен сезім береді. Одан кейінгі жағдай ең соңында бала жалғыз қалады, бірақ көзін ашқан кезде теңіз жағалай жүгірген тарғыл төбетке ұқсайтын жартасты көргенде онда үміт, сенім пайда болады ғой. Дәл осы жағдайды өзің басынан кешкергендей болып, соны оқыған кезінде өзің де бір үлкен ситуациядан шығып, үлкен бір жағдайға душар болып, содан өзіңді алып шыққандай күй кешесің. Сондықтан да бұл шығарманың жалпы адамзатқа берер тәрбиесі, рухы өте мол деп ойлаймын. Өте жақсы. Рахмет. Көп-көп. Шынымен де көлемі шағын болғанымен арқалаған жүгі өте ауыр шығарма. Оған талас жоқ, сөз жоқ. Енді құрметті қонақтар, біздің бағдарламамыздың әдеби тест деген арнайы бір бөлімі бар. Бұнда біз келіп отырған қонағымыз Айтбекті аздап сынға аламыз. Шығарманы қаншалықты оқыды екен, түсінді ме екен, есіне сақтай білді ме екен дегенді. Бір көп емес, бір екі сұрақ қояйын. Соған сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, біздің көрермендеріміз өздерінің қол шапалақтарымен бағалай жатады. Дайынсыз қолай болса. Көрейік. Ең оңай сұрақтардың бірі, ана кішкентай бала Кириск бар ғой енді. Соның бір ұнатқан қызы бар еді. Есімі кім? Музлык. Музлык. Есіне сақтапты? Мен сақтаппын. Енді мына орган қарттың жаңағы шығармадағы бір қайта-қайта көре беретін бір түсі бар. А, оның орган қартының түсі. Не жайлады? Жаңағы балық бейнесіндегі әйел кіреді ау дейін. Сол қайта-қайта кіріп, ең соңында қайтыс болар кезде 11 арман болған сияқты. Сол қызды қайттан көріп өлсем екен деген. Иә. Сондай бір өз ойымен. Дұрыс қой. Дұрыс қой. Келіп тұр. Жақсы, жақсы. Детальдар десіне сақтапты. Ендеше өтті ғой біздің сынақтан. Өтті. Солай деп қабылдайық онда. Сосын Нұрбек, мен бір қосып жіберейін. Осы арада адамзаттың айтматыбы деген қалыптасып кеткен белгілі бір тіркес бар. Өйткені оғыстың шығармашылығын деңгейінің өзі тек бір ұлттың емес, бүкіл адамзат тарихындағы, көркем әдебиет тарихындағы орнын көрсететін сияқты. Дегенімен қазақ жазушыларының ішінде осы адамзаттың айтматыбы деп неге айтамыз деген сөз де бар. Олардың бәрі әзірше талас күйінде, белгілі бір қорытынды шығаруға ерте, бірақ бір мойындалатын шындық, Шыңғыс Айтматовтың өзінің руханият әлемінде, адамзаттың руханият әлемінде өзінің орнын ойып тұрып алғандығы. Мейлі жекелеген детальдарында қайталаушылық болуы мүмкін, кейбір жерінде бірдемесі жетпей жатуы мүмкін, немесе асырып жіберуі мүмкін, бірақ айтар ойы мен сюжеттерінің қызықтығымен, жасаған бейнелерінің қызықтығымен және ішкі психологиялық тартыстарды жақсы бере білуімен осының бәрі оқырманға әсер етеді. Тозырғыдан арғанда біз Айтматовтың мұрасына үлкен сүйіспеншілікпен қарауымыз керек. Оның эстетикалық құндылықтарын әлде де талдай түсуіміз керек. Қазақ оқырмандарына жеткізе білуіміз керек деп ойлаймын. Өте жақсы. Енді Айтбек, сіз бұдан кейін де шығарма оқуға уәде беретін шығарсыз. Өзіңіздің достарыңызға, жаңағы сарын тобындағы басқа мүшелеріне шығарма оқуды насихаттай жүріңіз деген өтініш айтамыз сізге. Құрметті көрермен, Кириск өз сапарының ең соңында бар екенсің ғой тарғыл төбет деп қуанады. Ол үшін данышпан қарт, ардақты әке, қайсар аға құрбан болды. Және сол құрбандық зая болмас үшін Кириск міндетті түрде өмір сүруге өзін өзі итермелеу керек еді. Тұптура бүгінгі қазақ қоғамы сияқты ұрпақ сабақтастығы қайта жалғасуы міндетті. Ендеше ардақты ағайын, ұрпақ сабақтастығы, ұрпақ жалғастығы бәріміз үшін де қасиетті парыз екенін ұмытпайық. Әдебиет әлемінен алыстамай жүріңіздер.